Жаңа оқу жылының алғашқы айы аяқталуға жақын, ал бірқатар аудан мектептерінде әлі күнге дейін құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Салдарынан балалар білім алу үшін мектептеріне жете алмай отыр. Ушыққан ахуалды өз көзімен көрмек мақсатта облыс әкімі Бердібек Сапарбаев сенбі күні жұмыс сапарымен Тұрар Рысқұлов ауданына барып қайтты. Тұрар Рысқұлов ауданында бас аяғы 38 мектеп бар. Оның ішінде биыл күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуге тиіс 8 білім ұясының 4-теуінде тірлік шикі. Құжат бойынша мерзімі біткен жөндеу жұмыстары әлі күнге дейін аяқталмаған. Ал аудандық білім бөлімінің басшысы 4-ші қазанға дейін уақыт берілгенін тілге тиек етті. Десе де жаңа оқу жылының басты шырына айналған тындырымсыз іс 1-ші қыркүйекке дейін аяқталуға тиіс еді. Тұрар Рысқұлов ауданында 38 мектеп бар. Бүгінгі таңда 38 мектептің 20 мектебі дәстүрлі оқытып жатырмыз. 18 мектеп қашықтан оқытылып жатыр. 4 мектебіміз 4-ші қазанға шейін аяқталады деп жоспарлап жатырмыз. Соның ішінде 3 мектеп жұмыспен қамтудың жол картасы аясында күрделі жұмыстар жүргізіліп жатыр. Аймақ басшысы алдымен күрделі жөндеу жұмыстары өткен Құлан ауылындағы Әлихан Бөкейханов атындағы орта мектеп таралады. Бүгінде 730 орындық білім ұясында тек бастауыш бүлдіршіндер ғана оқиды. Білімге жөнді жарымай отырған оқушыларды тым құрғанда жартылай дәстүрлі оқытуға, ал 3 айда мектеп салуға болушы еді деген Бердібек Машбекұлы індеттің тек жақсы сылтау болғандығын баса айтты. Жартысына оқытуға болады ғой балдарды? Болады. Бір сімен оқыған. Мынада ең кем дегенде 400 баланы бұрынғы дәстүрлі оқытуға болады, оқуменен. 400 баланы. Егер 2 сімен қойсаңыз қанша болады? Ата-аналар өтініш бергенде кіргізіп жатырмыз біз. Мен сендерге айттым ғой, сол әрбір мектепті өздерің тексеріңдер деп. Сондай ақ үлкен мектеп әжетханаға да жармай отыр. 1628 оқушыға арнап 4 әжетхана салыныпты. Ал бұл өз кезегінде мәдениеттен алшақтап кеткеніміздің көрінісі деді аймақ басшысы. Неге тапсырма орындалмайды? Білім басқармасы. Өткенде маған айттыңдар ғой. 1-ші 40-ке дейін барлық мектептерде әжетханалар ішіне кіргізілді деп пе? Жоқ, біз 26 мектепке де кіргізілген жоқ деп айтқанбыз. Ал бұл нөмір 1-ші мектеп лицейі 4 ай бұрын басталған күрделі жөндеу жұмыстары құжат бойынша 4-ші қыркүйекке дейін аяқталуға тиіс деп белгіленген. Басқасын айтпағанда 600 бала қашықтан оқып жатыр десек, оларға бар жоғы 112 компьютер үлестіріліпті. Өз кезегінде жай күйге қанық болған Бердібек Машбекұлы мектеп басшылығының сөзі өтірікке толы екендігін жеткізіп, балалардың қалай білім алып жатқандығына алаңдаушылық танытты. Мұнан соң аймақ басшысы тағы бір тындырымсыз тірліктің иісі аңқыған Шоқан Уәлиханов атындағы шағын орталықты орта мектебін аралады. 310 орындық білім ұясында бүгінде бастауыш сыныптың 36 бүлдіршіні дәстүрлі білім алуда. Мектеп басшылығы білім ордасы 95% дайын деп отыр. Аудандағы Бауыржан Момышұлы атындағы орта мектепте де құрылыс толық аяқталғанмен әжетхана мен интернет жайы ақсап тұр. Жұмыс сапары барысында облыс әкімі Каменка ауылы маңындағы Жоңышқа алқабына да ат басын бұрды. Сапар соңы жиынмен жалғасты. Өңір басшысы басты түйткіл білім мәселесін, дайындығы нашар мектеп турасын қатаң сынға алып, жауаптыларға тиісті тапсырмалар жүктеді. Мынау балдардың оқу процесін өткізу жөніндегі жұмысы нашар. Олар кісілер айтқан маған 10-ші, е болмаса 15-ші 40-ке дейін бәрін бітіреміз, бәрін қатырамыз. Кейбір аудандарда, мысалы аудан басшылығының кінәсінен балдар мынандай мәдениет үйінде, балабақшада оқып жатыр. Не деген масқара? Ана балдар не ойлайды? Қаржы берілмесе бір жөн. Қаржы берілген ғой. Ал атқамінерлер әдеттегіші үйіп төгіп уәделерін беріп, ендігі кезекте тек аз уақыт күту қалғандығын айтып ақталып отыр. Өз кезегінде Бердібек Сапарбаев белгіленген мерзім күні ауданға тағы да арнайы келіп, аталған мектептерді аралайтынын жеткізді. Фарида Сейілханқызы, Асылбек Жолшыбек, Мейірбек Сауранбаев, 77 News.